көбейту. Көп мүшені көп мүшеге көбейту. Біз алдыңғы сабақта көп мүшені бір мүшені көп мүшеге көбейту дегенді оқып кеткенбіз. Енді көп мүшені көп мүшеге көбейту. Мысалы, А қосу Б және С қосу Д деген мысалы екі көп мүшені бір-біріне қалай көбейтеміз деп. Мысалы, біз мына жерде біз А қосу Б-ны, А қосу Б-ны bir müşe üretinde oylayıp, oylayıp olsak mısalı, onda biz bir müşe deyip kalayıp olsak, mınanı sığa. Yani biz mına yerde A kosu B'nı sığa. Yani osu A kosu B'nı A kosu B'nı D'a göbeyt ötümüz. Sonda odan biz de mına yerde mine jangegende tağı da көп мүшені бір мүшені көбейту үшін сынымнан ішіндегі жеке-жеке көбейтеміз. Сынымнан көбейтеміз. А-сы болады мысалы. Сынымнан көбейтеміз. Б-сы болады. Қосу А-нымнан көбейтеміз. А-ды болады мысалы. Қосу ал Б-нымнан көбейтеміз. Сонда Б-ды болды. Сонда мынадан қарап отыратын болсақ, біз көп мүшені көп мүшеге көбейту барысында көп мүшенің әр бір мүшесін, яғни мына бірінші мүшені сыға. Яғни мына жерде асы пайда болды міне. Сонан кейін аны дыға. Яғни бірінші көп мүшенің әр бір мүшесін келесі көп мүшенің әр бір мүшесіне міне асы және ады. Сонан кейін бар б-ны сыға және б-ны дыға жеке-жеке көбейтіп барып қосу керектігін көре аламыз. Мысалы, бізде мынандай болып көрсін. X минус 2 Y. Мына жақта мысалы X плюс Y деген мүшені көбейтіп көрейік. Ондай болатын болса, жаңағы ереже бойынша біз бірінші мына көп мүшенің бірінші мүшесін жеке-жеке көбейтеміз, X-ті мынаған көбейтеміз, X квадрат мысалы. Сосын x-ті мына y-ге көбейтеміз. Сонда x-y қосылған x-y. Енді екінші мүшені. Мына минус 2 x-y. Оны мынаған көбейтеміз. Сонда минус 2 y-x. Яғни ол x-y дегенмен ұқсас. X-y. Енді мына мен мынаны көбейтеміз. Сонда минус 2 y квадрат. Тең ары қарай ұқсас мүшелерін біріктіріп қоямыз. Мына жерде x квадрат. Мына x-y пен минус 2x-y бірігіп, минус x-y, минус 2y квадрат деп көбейтуге болады міне. Бұл көп мүшені көп мүшеге көбейту деген. Сонда көп мүшені көп мүшеге көбейтетін болсақ, яғни бірінші көп мүшенің әр бір мүшесін келесі көп мүшенің әр бір мүшесіне, екінші мүшесінде келесі мүшесінде әр бір мүшесіне. Ал үш мүше болса, онан кейінгісінде әр бір мүшеге осылай көбейтіп барып қосамыз. Онда мысалды көрейік. Мына мысалда көп мүшені көп мүшеге көбейту кездеседі, яғни мына мүшені мына мүшеге көбейту. Онда біз бірінші 5x кубтың өзін түсіріп аламыз, енді келесі көп мүшелерді бір-біріне көбейтеміз. Қосу деп қоямыз да, біз мына жердегі бірінші y квадратты мына xy-ге көбейтеміз. Онда y квадрат көбейту xy. Енді мына y квадратты минус x квадратқа көбейтеміз. Яғни біз былай айтуға болады. Қосу y квадрат көбейту минус x квадрат. Енді келесі 5x-ті мынаған көбейтеміз. Қосу 5x көбейту xy. Енді мына 5x-ті минус x квадратқа көбейтеміз. Яғни мына жерге қосу деп қоямыз да, қосу 5x-ті көбейтеміз минус x квадратқа. Сонда бұл тең болады, 5x кубтың өзін түсіреміз. Ал мына мен мына көбейтілу барысында қосу x y куб. Мына жерде плюс минус көбейтілу барысында минус x квадрат y квадрат. Әдет бойынша біз x квадратты алдына жазамыз көбіне. Сосын қосылған мына жерде 5x квадрат y. Ал мына жерде минус минус пен плюс көбейт минус болады да, минус 5x куб болады. Енді қарайық біз. Ұқсас мүшелерін біріктіреміз. Яғни мына жерде 5x куб пен 5x куб біреу плюс біреу минус кетіп қалады.
kalgan ıksas müşe şok biriktiretin. Onda biz x, y kub, minus x kvadrat, y kvadrat, osu 5, x kvadrat, y kvadrat'tan özünü tüsürüp koyamız. Енді көп мүшені топтау тәсілімен көбейткіштеу. Біз көп мүшені көп мүшеге көбейте алады екенбіз, енді көп мүшені көбейткішке де жықтай аламыз. Яғни көбейткіштеу дегеніміз көбейтудің керісі дегеніміз. Онда біз мынаны қарастырайық мысалы. Онда біз топтау тәсілі деген сөз, біз мысалы мынадағы а-сы минус б-сы дегенді бір топ қаламыз. Қосылған а-ды минус б-ды дегенді бір топ қаламыз. Тең болады. Birinci toptan ekeuinde de s degen ortak köbeytkiş bar, sol s-ni çıkaramız. Sonda a minus b bolat. Al ikinci topta ekeuinde de d degen ortak köbeytkiş bar, d-ni çıkarıp jüremiz. Sonda a minus b. Mine, karab olsak, mınada da a minus b, mınada da a minus b var. Sonduktan olsa a minus b-ni bir müşe üretinde jakşan sırtına çıkarıp jürege bolat. Onda a minus b-ni çıkarıp jerdik. Jakşanın içinde kaldı s plus d. Mine, bul degenimiz köp müşeni toptau tasilmen köbeytkiş dep atılat. Onda köbeytkiş degen kezde biz burun ortak köbeytkiş jakşan sırtına çıkardık, gördük. Endi toptau tasilmen. Yani mınada karasak, barlığında çıkatın ortak köbeytkiş yok. Енді біз топтап алған кезде, сонда бірінші мүшеде де а минус б деген көбейткіш, екінші мүшеде а минус б деген көбейткіш, екеуінде де ортақ көбейткіш пайда болды да, сол ортақ көбейткіш жақшаның алдына жалғасты шығаруға болады. Бұл міне үнемі қолданылатын топтау тәсілімен көбейткішке жіктеу. Енді көбейткішкелерге жіктеңдер дейді, мысалды қарастырайық. Bunu da jana siyaqta toptau tasilmen jikteyimiz. Yani birincisi men ikincisini qarastırsaq, budan anı çıqaruğa bolat. İkincisi, üçüncisi men törtüncisini qarastırsaq, budan sını çıqaruğa bolat. Sonda da mınada a qosu b, mınada da a qosu b payda bolat. Yani köbeytkiştewge bolat degen söz. Onda men birinci a kvadrat qosu a-nı bir topqa, sosın qosu a-sı qosu b-sını bir topqa alıp köreyin. Sonda men birincisinden мына екеуінен аны шығаруға болады. Сонда аны шығарып жүрсем, онда бұл а қосу б қалады. Яғни екіншісінен сыны шығарамын мен. Сыны шығарып жүрген кезде мынада да а қосу б қалады. Ондай болатын болса, біз осы а қосу б-ны жақшасына шығарып жүреміз. Сонда бізде келесі мынада а қосу б шықты, а қалды. Екіншісінде с қалды деген сөз. Енді көп мүшелерді аша түрінде көбейтуге шешті. Аша түрінде. Бұл енді кітапта көп айтылмаған. Бұл туралы мен ерекше тоқталайын деп отырмын. Онда аша түрінде көбейтуге шешті дегенде, мысалы, біз мынаны топтау тәсілімен былай жіктеп алуға болады. Мысалы, мынаны біз x квадрат, x квадрат минус x және минус 5x-тің қосындысы деп қараймыз. Мына минус 6x-ді біз минус x пенен минус 5x-тің қосындысы түрінде. Қосса минус 6x шығып тұр. Қосу 5 деп былай алып жатып аламын. Әйтпесе былай мен бұны топтау тәсілімен көбейтуге жете алмаймын. Тең деп қоямын енді бұны. Мына біріншісі мен екіншісінен мен x-ті шығарып жүремін. Сонда менде x минус 1 болды. Ал мына екінші, үшінші менен төртіншіден мен минус 5-ті шығарып жүремін. Минус 5-ті шығарып жүремін. Сонда x минус 1 болды. Сонда мен ары қарай бұдан x минус 1 жақшаның алдына шығарсам, x минус 1 жақшаның алдына шығарсам, мына жақта x минус 5 қалды деген сөз. Бұлай да жіктеп алуға болады. Енді бұл тәсілменен кейбір бұдан да күрделі болып кеткен кезде жіктеу біршама қиынға түседі. Яғни мына жердегі қосындыны мен неменің қосындысы түрінде жазамын деген нәрсе қиындап кетеді. Сондықтан біз бұны аша түрінде көбейтуге жіктеу деген не екенін көрейік. Онда аша түрінде деген сөз мынандай бір аша сызып аламыз. Бұны қазақта аша дейді, яғни аша бақан, аша майлы деген сияқты нәрселердің барлығы осыдан. Онда енді мен ашаның мына жақ екі ұшына, мына жерге x, мына жерге x. Яғни x квадрат дегенім ол x пен x-тің көбейтіндісі. Мына екеуінің көбейтіндісі менде мына x квадрат шығады деген сөз. Ал енді мына жаққа 5, неше мен нешенің көбейтіндісі? Ол екі түрлі мүмкіндік бар. Ол 5 дегенім 5 пен 1-дің көбейтіндісі. Немесе 5 дегенім минус 5 пен минус 1-дің көбейтіндісі. Осы екеуінің біреуін алуым керек.
Бирок мен мына экөөн булай айкыш көбөйтүп кошканда ортадагы мүшө чыгу керек. Онда мен экөөндө минус кылып алам. Өткөнү менде кошунду минус 6x. Онда мынау минус 5, мынау минус 1. Онда мына экөөнүн көбөйтүнсү мине минус 5 пен минус 1дин көбөйтүнсү бизде мына мүшө чыгып тур деген сөз. Ягъни минус 5 плюс 1 көбөйтүнсү 5 чыгып тур. Энди айкыш көбөйтүп кошканда. Булай көбөйтүп кошкан кезде мына экөөн көбөйткөндө минус 5x. Al mın ekeğen köbetkende minus x, kosuntısı minus 6x şaptır. Onda biz en köbeş keşte varsında bılay yazamız bunu. Bılay. Yani x kvadrat minus 6x plus 5 degenim teyeng. Ol teyeng boladı x minus 5 penen x minus 1'den köbetkendisi degen söz. Ol aşa türünde köbeş keşte tersilde de batıladı. Енді осы аша түрінде көбейтуші шешу тәсілін пайдаланып, келесі көбейтулерді көбейткішке, яғни келесі көп мүшені көбейткішке деп көрейік. Ондай болатын болса біздің жерге жазамыз міне, аша сызамыз былай. Мына жерде x квадрат болғандықтан ол x пен x-тің көбейтуші тек қана. Енді мына жерге 15. 15 ол 3 пен 5-тің көбейтуші қосындысы 8 болып тұр мына жерде. Onda men 3 pen 5, bırak 2 ünde minus qalam. Yani men jerge minus 5 penen minus 3. Al mın 2 ünün köbeytüntüsü mine 15 çıkıp tur. Al mın 2 ünün köbeytüntüsü x kvadrat çıkıp tur. Al aykış köbeytip kossak. Mına men mınanı köbeytsek minus 5x. Al mına men mınanı köbeytsek minus 3x. Kosqanda minus 8x. Yani aykış köbeytip kosqanda ortadagı мүшө чыгып тур. Сондуктан биз муну энди булай жазабыз дедик. x - 5 жана x - 3. Онда жакшы ичинде x - 5 жана келеш жакшы ичинде x - 3 2 көбөйткүчтүн көбөйтүнүн түрүнө келди деген сөз. Ал мынаны көрөйүк. x квадрат плюс 2x - 15. Буну да солай. Онда мына жакта x пен 2 болот. Энди мынада минус 15. Онда минус 15 деген ол менде 2 шығу үшін лайықшы көбейтіп қосқанда. Онда бұл минус 5 пен 3-тің көбейтіндісі. Немесе 5 пен минус 3-тің көбейтіндісі. Сонда лайықшы көбейтіп қосқанда менде 2 шығу үшін онда мен мына жерге 5, мына жерге минус 3 алам. Sonda köbeytüntüsü, yani minus 15 şoğuşun tanbaları artılı, bir minus, bir plus bol gerek. Al, plus 2 şoğuşun men ülkönün plus olam. Sonda bılay köbeytüsü mende 5x, al bılay aykış köbeytkende minus 3x. Sonda ol plus 2x şaptır deyiniz. Onda biz endi biz bunu bılay alamız. Jağı boyunca. Onda x kosu 5, na jağı x minus 3. Міне, бұл біз айтып отырған жаңағы аша формасында көбейтушке жіктеу деп аталады. Онда осы бойынша жаттығуларды көрейік. Жаттығу бір көп мүше түрінде жазыңдар. Яғни көп мүшелерді бір-біріне көбейтіңдер деген сөз. Жаңағы бойынша біз онда бұны, яғни мына менен мынаны жеке-жеке x пен мынаны көбейтіп аламыз. X пен x-ті көбейткенде x квадрат болады. Келесі рет мына x пен минус 1-ді көбейттік. Сол кезде бізде минус x болды. Яғни минус 1 мен x-ті көбейткенде. Енді 8 мен x-ті көбейтеміз. Келесі мүшесімен. Онда қосу 8x болды. Енді мына жерде 8 мен менде минус 1 қалды көбейтілетін. Онда 8 мен минус 1-ді көбейтетін болсақ, минус 8 болады. Енді ұқсас мүшесін біріктіріп қоямыз. Бізде x квадратқа ұқсайтын мүше жолы жазылады. Ал мына жердегі минус x плюс 8x коэффициенттер қосылғанда онда минус 1 плюс 8 онда плюс 7 болады. Яғни плюс 7x минус 8 деген көбейтінді келіп шықты. Енді біз келесі көп мүшені бір-біріне көбейтейік. Онда біз бірінші мүшені мынаған жеке-жеке көбейтеміз. Яғни минус 7m квадратты көбейтеміз минус m квадратқа. Қосамыз енді. Мына жерде. Мына минус 7m квадратты мынаған көбейтеміз. Яғни минус 7m квадратты көбейтеміз 3n квадратқа.
Энди арасын косу деп жалгай берүү болот. Косу. Энди биз мына жерде мынаны көбөйтөбүз. Минус 8 n квадратты көбөйтөбүз. Минус m квадратка. Косу мына жерде минус 8 n квадратты энди көбөйтөбүз. 3 n квадратка. Тең энди көбөйтүп көрөйк. Мына жерде минус пен минус көбөйтүлгөндө плюс болуп кетет. Онда 7 m'nin 4 дәрежесі болот. Ал мына жерде минус плюс көбөйтүлүү барысында минус 21 m квадрат n квадрат болот. Энди келесі. Мына жерде минус көбөйтүп плюс, онда мына жер плюс болот. Плюс онда енді мынаған келдік. 8 m квадрат n квадрат болды. Онда мына жерде минус плюс көбейту барысында минус болады да, минус 3 8 24 m-нің 4 дәрежесі. Тең ұқсас мүшелерді біріктіріп қояйық. Мына жерде 21 минус 21 m квадрат пен 8 плюс 8 m квадрат ұқсас мүше. Онда 7 m-нің 4 дәрежесі бірге мүше жоғы жазылады. Минус 21 плюс 8 ондай болса ол минус 13 болады. M квадрат n квадрат минус 24 n-нің 4 дәрежесі болады деген сөз. Енді келесі үшіншісін қарастырайық. Тең болады. Жаңағы мен ұқсас мынаны бірінші мүшені мынаған көбейтеміз. Онда 3 8 24 x квадрат x куб көбейтіліп x-тің 5 дәрежесі болады. Ал мына жерде енді осыны тағы да келесі мүшеге көбейтем. Яғни плюс минус таңбасын анықтаймын, минус болады. 8 x квадрат пен x x куб y. Енді мына мен мынаны көбейтеміз. Бұл жерде минус болады. 9 x-тің 4 дәрежесі y. Енді бұны мен мынаны көбейтеміз. Яғни минус минус көбейтіліп плюс болып кетеді. Плюс 3 x пен x x квадрат y пен y y квадрат болды. Енді ұқсас мүшелер болса біріктіреміз. Онда бізде ұқсас мүше жоқ. Онда көбейтіндіміз осы қалпында тұрады. Енді екінші жаттығу көп мүше түрінде жазыңдар дейді. Жаңағы мен ұқсас бұларды бір-біріне көбейтеміз. Тең. Онда мына мен біз мынаны көбейтеміз. Яғни минус 2 7 14 x-тің мынау 3 дәреже, мынау 2 дәреже, 5 дәреже болады. Y-тің мынау 2 дәреже, мынау 2 дәреже, 4 дәреже болады. Енді мына мен мынаны көбейтемін деген сөз. Яғни 5 7 плюс болады. 35 x-тің куб пен 4 дәреже, y-тің жерде 2, мына жерде 3 дәреже, сонда y 5 дәреже. Енді келесі мүшесі мына мен мына екеуін көбейтеміз. Бұл мынау да минус, мынау да минус, сонда көбейтілгенде плюс болады. 2 x куб y куб болды мына екеуін көбейту барысында. Ал енді мына мен мынаны көбейтемін деген сөз. Онда бұл жерде таңбасы қандай болады? Минус. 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 Мына жерде 5 мына екеуі көбейтіліп x квадрат сосын y куб болады. Енді ұқсас мүшелерді қарастырамыз. Бұда ұқсас мүше жоқ, онда бұл осы қалпында тұрады. Келесі. Келесі өрнекті қарастырайық. Жаңағы мен ұқсас, біз енді мен мынаны көбейтем. Мынаны мынаған көбейттім дейін. Бұны көбейткен кезде x-тің 4 дәрежесі болады. Ал мына мен мынаны көбейтем. Сонда менде минус болады. 5 x куб y болды дегенсіз. Енді тағы да осы x квадрат пен мынаны көбейтем. Сонда қосу 3 x квадрат y квадрат болды. Енді келесі мүшесін әрбірімен көбейтем. Мынаны мынаған көбейтем. Сонда менде минус 2 x куб y болды. Енді мына мен мынаны көбейтем. Сонда
минус пи минус плюс болып кетет. Плюс 2 бөлес 10 x квадрат y квадрат болды. Енді соңғы мүше қалды менде. Мына мен мынаны көбейтем. Онда минус болады бұл жерде. Минус 6 x y куб болды. Енді ұқсас мүшелерді біз біріктіреміз. Ең x-тің 4 дәрежесі жоқ ұқсас мүше. X куб y. Мына жерде минус 5 x куб y, мына жерде минус 2 x куб y екен. Сонда бір кенде бізде минус 7 x куб y болды. Келесі, енді мына жерде 3 x квадрат y квадрат пен 10 x квадрат y квадрат. Сонда қосылады, плюс болғандықтан 13 x квадрат y квадрат. Ал енді мына мен бірігетін мүше жоқ, онда минус 6 x y куб. X y куб. Енді келесі көбейтінін қарап көрейік. Онда тең бірінші көп мүшені жеке-жеке өзара көбейтеміз. Яғни мына жерде менде x пен x көбейтіледі, онда x квадрат болады. Енді x пен 3 көбейтіледі, плюс 3 x. Сосын мына мен мынау минус 2 x. Сосын мына мен екеуі минус 6. Енді плюс келесі көп мүшені көбейтемін. X пен x көбейтіледі, x квадрат. Мына x пен минус 3 көбейтіліп, минус 3 x. Ал мына 2 мен енді x-ті көбейтеміз, плюс 2 x. Енді мына жерде 2 3 6 минус 6 болды. Енді қарап көрейік. Мына плюс x, мына жер минус 3 x кетіп қалады. Мына минус 2 x, мына плюс x кетіп қалды. Сонда тең мына x квадрат пен x квадрат бірігеді, 2 x квадрат болады. Енді мына минус 6 менен минус 6 біріккен кезде минус 10 2 болды деген сөз. Енді жаттығу үш көбейткіштерге жіктеңдер дейді. Онда бағанағы сияқты бұны біз топ-топ тәсілімен, яғни біз мына жерде біріншісі мен екіншісін бір топ қалайық. Яғни x куб қосу 3x квадрат, сосын 3x қосу 9-ды бір топ қалайық. Сонда тең болады бізде мына жерде біріншісінен x квадрат шығарайын. Сонда x қосу 3 болады. Келесісінен 3-ті шығарамын. Сонда мынау x қалды, ал 9 деген 3 пен 3-ті көбейт, сондықтан x плюс 3. Ортақ көбейткіш x плюс 3 пайда болды, онда x плюс 3-ті бір сан деп қарап жақшаның алдына шығарып жіберемін. Сонда менде біріншісінде x квадрат қалды. Қосу екіншісінде 3 қалды. Міне бұл көбейткішке жіктеліп деген сөз. Екіншісінде сомен ұқсас, біріншісі мұны екеуін бір топ қалайын, сосын мұны екеуін бір топ қалайын. Мұны екеуінен мен 6 мен 15 ортақ көбейткіш 3 бар. Сосын мынада тапы бар, осы бұны шығарып жерін дейін. Онда мынада 6 деген 2 мен 3-тің көбейтінді, сондықтан 2 қалды. Y қалды. Ал мен жерде минус 3 шығып кетті, 5 қалды. B шығып кетті, X қалды деген сөз. Келесісінен. Мынадан минус, мынада 14-те 10-да 2 бар, сондықтан 2-ні шығардым деп қарайық. Және мынада да А бар, А-ны шығардым. Мен бір жерде минусті шығарып отырмын, сондықтан таңбаға мән беруім керек. Онда мына жерде 4 деген 2 мен 2-ні көбейтіп, сондықтан 2 ашық бетті игірік. Енді мына жердегі таңба минус алдына шығып кеткендіктен бұл плюс енді минусқа өзгерді деген сөз. Минус болады онда. 10 деген 5 пен 2-ні көбейтіміз, сондықтан 5 қалды, ашық бетті x қалды. Міне, екеуінде 2 игірік минус 5 x деген тағы ортақ көбейткіш пайда болды, соны шығарамыз. Онда 2 игірік минус 5 x. Жақшаны жауам, келесі жақшада 3 b қалды мынада, мынада минус 2 қалды. Сонда x санының көбейтіндісі түріне келтірдік, демек көбейткішке жіктедік деген сөз. Төртінші жаттығу тағы да көбейткіштерге жіктеңдер дейді. Ондай болатын болса, бұл да 6 сан. 6 сан. Мен онда бұны 3 топқа бөлем. Яғни мына мен мына екеуін бір топқа, мына мен мына екеуін бір топқа, мына мен мына екеуін бір топқа. Бірақ мына жерде менде x квадрат шығарсам а минус b, мынадан x-ті шығарсам мынау а, мынау b. Онда мына екеуінің орнын ауыстырып алайын бірінші. Орнын ауыстырып алайын. Сонда тең менде
ax kvadrat minus bx osu ekeuin bir top kaldım dedim. Sosun kosu nejede ax'ti aldıñ jağına mana minus bx'ti mına jaqqa. Biz müşelerdi austuruğa bolat, biraq mına jerde mınanın özining tañbasımen austuramız. Misal minus bx bolsa minus bx, plus ax bolsa plus ax. Mına jer plus bolğandıktan biz mına jerde jaqşa qalaw kereke bolat. Eger minus bolsa onda jaqşa qalaw barsında jaqşanın tañbası özgeret degenge köñil bolu kerek. Minus, endi men mına ekeuinen minusti çıkarıp jerim. Sonda a minus b boldu. Ötkeni men minusti çıkardım aldına, mınanın tañbası özgerip ketet. Tiñ a mına jerde x kvadrat bar. Endi x kvadrat çıkaram birincisinden. Sonda mende a minus b kaldı. Ekinşi toptan da x'ti çıkaram. Sonda a minus b kaladı. Al üçinşi toptan minus a minus b'nin özün jazıp koyam. Ötkeni mınalar men ıksap tur. Tiñ endi ortak köbeytkiş barlığında da a minus b bar. Sonduktan a minus b'ni çıkaramız. Kelesi jakşada onda mınau x kvadrat boladı. Plus x boladı. Onda mına ne jerde x kaldı? Al ne jerde a minus b çıkıp ketti, bırak minus orında bir kaldı dep karaytımız. Onda minus bir kaldı. Onda bul eki örnektin köbeytin üstünde jüktelidi degen söz. Kelesisin göremiz tiñ. Endi bunu kalay topka bölüm. Onda men mına ekeuinen y kvadrat çıkaram. Sonda mende x minus n kaldı mınadan. Al mına men mın ekeuinen men mına men mın ekeuin bir top kaldım. Mına men mın ekeuin bir top kaldım. Sonda men bul ekeuinen minus n'di çıkarıp jerdim. Minus çıkarsam jakşanın içine men berem. Onda mına minus men jerde plus x bolat. Al mına plus jerde minus a mına plus y men bir jerde yem çıkıp ketti. Onda minus n kalıp kerek ötken jakşanın aldı minus. Minus n. Endi kelesinde mına m kvadrat ekeuinen m kvadrat çıkaram. M kvadratı çıkarıp jiberem. Sonda mende buda da x minus n kaldı. Barlığında x minus n, osu x minus 10 jakşanın alına çıkaramız. Sonda kelesi mına jakta y kvadrat, mına da minus m, al mına da plus m kvadrat kaldı. Onda köbeytkişke jiktelidi degen söz. 5-nji jattıgı 3 мүшөнү көбөйткүчтөргө жиктеңдер дейт. Онда биз буну багынак сыякты крест аша түрүндө көбөйткүчтөйк. Onda bulay karastırıqı bulat bunu. Birincisi, bizim yerde x ben x'den köbeytin, sonunda x kvadrat bulat. Al minus 6 degenimiz, ol bizde minus 3 ben 2'nin köbeytin tüsü. Ol 6 men 1'den köbeytin tüsü de bolu mümkün, bırak bu yerde biz minus 2 şağıtın jatay tölyemiz. Mına men mınanı köbeytin gözde minus x, al mına men mınanı köbeytin de plus 2x, sonduktan bu da minus 2 şağıtır. Yani ortanğı müşe aykış köbeytin de şağıtır. Sonduktan endi biz bulay jazamız mı? Onda x minus 3 jene x mına jer plus 2 degen söz onda. Onda sol boyunca kelesisin jiktep kerek biz kelesini. Onda bul teñ boladı. Mine mına jerde bul x pen x. Al mine jerde minus 12 degenim 4 çıgu üçin ol 3 pen 4'tün köbeytindisi 12 men 1'tin köbeytindisi nemese 6 men 2'tin köbeytindisi. Bizde 6 men 2 bolu kerek ötkeni mine jer 4. Onda 6, 2. Ütkene 6 men 2'nin ayırması 4. Al onda mına jerge minus koyam men. Ütkene minus 6 men 2'nin köbeytindisi minus 12. X pen x'nin köbeytindisi x kvadrat. Al bulay köbeytkende minus 6 x. Bulay köbeytkende plus 2 x. Qosqanda minus 4 x çıkıp tur. Onda men endi bulay jazam. Onda x minus 6 x plus 2 boldu degen söz. Endi üçüncüsü. Üçüncü. Bunu teñ dep koyamız da. Жаңағы мен ұқсас, енді мен бұл жерде мына а квадрат дегенім ол а мен а-ның көбейтіндісі. Ал 12 б квадрат дегенім ол 3 б мен 4 б-ның көбейтіндісі. Сонда мына екеуін көбейткенде 3 4 12 б квадрат болып тұр. Ал былай көбейтсем 3 а болып тұр. Былай көбейткенде 3 а. Ал былай көбейткенде 4 а болып тұр. Sonda qosqanda ortadagi mishi 7 abi chiqib tur. Sonduqdan biz bunu a qosu 3b
A kosu 4 b deyip kubik keşit diye alamız. Şimdi bunday türdüğü aşağı türünde kubik keşit diyor degen osunday kvadrat üç müşöylüktürdü kubik keşit diye alamaz. Kez kelgen müşöylün kubik keşit diyor kele bermeydi bul. Osunday kibir osunday erekşe türdüğü üç müşöylüktürdü kubik keşit diye alamaz. Onda mına ortadağı müşöyün mın ekiyonun айқыс айқас көбейтінділерінің қосындысына тең болып тұру керек міндетті түрде. Кез келген жағдайда бұндай түрде көбейткіш дейміз деп шатасуға болмайды. Енді келесі жаттығу үш мүшені көбейткіштерге жіктеңдер дейді. Онда жаңағы мен енді жаңағы қарағанда мынау бізде кішкене күрделірек. Мынаған қарайық мысалы. Мына 2x-ті қараймыз. Onda bu жерде 2x дегенім, 2x квадрат дегенім ол 2x пен x-тің көбейтіндісі. Ал -4 дегенім ол 4 пен 1-дің біреу минус болу керек. Өйткені көбейтінді -4 шығады. Онда мен жерге -4 қоямын, мен жерге 1 қоямын. Сонда мына екеуінің көбейтіндісі міне -4 болып тұр. Ал мына екеуінің көбейтіндісі 2x квадрат. Бұла бірақ айқыш көбейтейін. Мына екеуінің көбейткенде -8x болды. Ал мына мен мынаны көбейткенде +x болды. Onda köbeytkende -7x bolup qaldı. A bolmaydı eken. Onda menin mınavım plus, mınavım plus, mınavım minus bolu kerek eken. Onda mın ekeuün köbeytkende 8x bolat, al mın ekeuün köbeytkende -x bolat. Sonda barıp mende 7x çıkıp tur eken. A ondai bolatın bolsa men endi bulay jazam. Onda bul teng mine. Onda 2x minus 1 jäne x plus 4 болып жиктелді деген сөз. Келесісін қарастырайық. Мына көп мүшелік. Онда ол тең болады, жағымен ұқсас. 6x квадрат. Ол неше мен неше? 6x пен x болуы мүмкін. Және 2x пен 3x болуы мүмкін. Бәрін қарастырып көреміз осылардың. Ал 30 минус 30. Ол 5 пен 6. 5 пен 6 былай көбейткенде ол шықпайды. Сосын тағы да 2 мен 15 одан да шықпайды. Онда бұл 10 мен 3-тен шығуы мүмкін. Өйткені мына жерге 10 қойсам, мына жерге 3 қойсам, сонда мына екеуі 20, мынау 9, 20-дан 9-ды алсам 11 шыға алады. Onda mın ekeuünün birine minus koyum gerek. Onda men ülkenine minus koyum gerek. Ülken. Ha, ülkeni mine. Onda mın ekeu minus 30 şıgadı. Mın ekeu 6x kvadrat şıgadı. Al ayqas köbeytkende mına men mın ekeu minus 22x. Al mına men mın ekeu plus 9x. Sonda mende minus 11x şıgıp tur. Onda bunun dırs bolıp degen söz. Onda men 2x plus 3. Jäne 2 3x минус 10 деген түрде көбейткішке жіктей алам бұл өрнекті. Онда үшіншісін қарастырайық. Үшіншісі тең болады. Жаңағымен ұқсас 10 мен 10 неше мен нешенің көбейтіндісі. 10 ол 10 мен 1-дің көбейтіндісі және 2 мен 5-дің көбейтіндісі. Сондықтан бұл жерде 2x 5x болсын. 5x. Ал 4 ол 4 пен 1-дің көбейтіндісі немесе 2 мен 2-нің көбейтіндісі. Мен қайда нешені аламын бұл жерге? Мына жерге 4-ті алуым керек онда. Мына жерге 4, мына жерге 1. Екеуінің біреуіне минус қоямын. Онда мына екеуін көбейткенде 8x, мына екеуін көбейткенде 5x, азайтындысы 3x, онда минус 3x болу үшін үлкені минус, яғни мынау минус болу керек. Onda mine, mine ki ungu bitkinde minus 8x, mine ki ungu bitkinde 5x, qosqanda minus 3x çıkıp duradı dağım şu. Al mine ki ungu bitkinde mine jaq mışı. Mine ki ungu bitkinde mine jaq dağım şu. Onda men 2x qosu 1, jäne 5x minus 4 degen türde köbeytkişke jiktey aldım degen söz. Endi kelesi jattıgu. Teñdeuni şeşiñder deydi. Теңдеу шешу онда көп мүшені мен көп мүшені көбейтіп аламыз бірінші. Бірінші мына мен мына екеуін көбейтеміз. Онда 2 3 6 x квадрат болады. Сонан кейін мына мен мынаны көбейтеміз. А, мына мен мынаны көбейтсек те бола береді қайсысын. Мына мен мына екеуін көбейтсек қосу
8x. Мына мөмөнө экөөн көбөйтсөк -3x. Ал мына мөмөнөн көбөйтүү барысында -4 болот. -6x квадрат тең 16. Менде бул жерде 6x квадрат менен -6x квадрат кетип калат. 8x'ден 3x алынат. Сонда 5x тең мына 4-тү мына жакка өткөрүп жүрөм. 16 кошу 4 болуп өтүп кетет. Onda 5x тең 16'a 4'te kossam 20. Al. Onda x tabu için 20'ni 5'e bölüm. Sonda x tең 4 деген şeşim şahat bizde. Yani теңдеудің түбірі x тең 4. Келесі теңдеуді şeşip көрейік. Bu da көп мүшенің көп мүшенің көбейтіп алам. Мына мен мынау көбейтіледі y квадрат. Мына мен мынау көбейтіледі 4 y. Al. Енді мына мен мынау көбейтіледі қосу y. Мына мен мынау көбейтіледі қосу 4. Тең y минус біз мына жерде орындар ауысқан мен оқасы жоқ, бірақ барлық мүше көбейтіліп шықса болды. Ал енді мына жерде минус, мына жер минус. Сондықтан мен мына көп мүшені көбейтіп барсам, мына жерде плюс болып жатқан жерде оқасы жоқ, бәрін жаза беріп жатырмыз. Ал мына жер минус болып тұрса, ол минус барлығын таңбасы болғандықтан мына жерде көбейту барысында да жақша қойып қоямын. Жақшаны қойып қоямын да, мына мен мынаны көбейтемін. Сонда менде 2 y болады. Ал мына мен мынаның көбейтілсе минус y квадрат болады. Ал мына мен мынаның көбейтілсе минус 4 болады. Мына мен мынаның көбейтілсе плюс 2 y болды. Енді мен мына жағында қосып мүшелерді біріктіре берейін. Онда менде y квадрат плюс мына мен мынаның көбейтілген қосылғанда 5y қосу 4 тең мынадан y. Жақшаны ашып жіберемін. Ашудың алдында біріктіріп жіберейін. 2y пен 2y бірге еді 4y. Алдындағы минус пен минус 4y болып шығады. Ал мынау плюс y квадрат болады. Өйткені минус минус. Ал мына минус пен минус плюс болып кетеді 4 болады. Енді біз белгіліні бір жаққа, белгісізді бір жаққа жинаймыз деген бойынша белгісіздерді өткіземіз. Мынау y квадрат болды. Қосу 5y болды. Енді мына y берет өт минус y, мына минус 4 y берет өт плюс 4 y, мына y квадрат өт өт минус y квадрат тең деп қоям. Енді мына жерде 4 қалды, ал мына 4 береткенде минус 4 деп өтет. Онда менде y квадрат пен y квадрат кетеді. 5 y 4 y қосылғанда 9 y, азайту 1 y, сонда 8 y. 8 y тең 4-тен 4 алынады, 0. Онда y-ді табу үшін 0-ді 8-ге бөлім, яғни белгіні белгісінің коэффициентіне. Сонда менде y-тен 0 шығады деген сөз. Онда бұл теңдеудің түбірі y-тен 0 болады екен. Онда осымен сабағымыз аяқтады. Келесі кездескенше, қош, аман болыңыздар.